6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Неге сен сонша ұзақ қолданасың? Енді шашың қалың ғой. Біле білсең, бұл менің фенім. Біле білсең, біз бұны бірігіп сатып алдық. Туф! Тасташ андағыны тарсылдатып адамның мазасын алдың ғой. Мен ғаламтордан қызықты ақпараттар қарап жатырмын. Неге сонша ашуланасың? Қыздар, сендердің ұрыспайтын күндерің бола ма? Баян, неге танышпасын шашынды кептіріп жатырсың? Біз демалуға келдік емес пе? Тамирис, сол ақпаратты неге дәл қазір қарап жатырсың? Басқа жол қаруға болмай ма? Жанар, сен неге бізге ұрсып жатырсың? Соны айтам, саған ұнамайды екен деп шашымызды кептірмей тіптің шотыруымыз керек пе? Қыздар, сендерге сөзім жоқ. Ау, анашым, иә-иә, кеше компот іштік, алмұрттың қағынан жасалған екен. Қатты ұнады. Үйге барғанда сізде жасып беріңізші. Айтпақшы, анашым, кеше біз құмырсқаларға дән бердік қой. Жоға, анашым, шақпады. Анашым, скафандр өте ыңғайсыз болды. Терлеп кете беремін. Жетер! Неге сендер осындайсыңдар, а? Қандай екенбіз? Танытпа техникаларында түгендегіш болып кетесіңдер. Енді демалыс пен хоббитін қатар алып жүргенде тұрған не бар екен? Онда тұрған ештеңе жоқ. Бірақ таңертеңгісін жұмыстарында ақырын істесіңдер болмай ма? Кешке дейін заттарымен алысасыңдар да жүресіңдер. Міне, мына табиғаттан ләззат алып сезінуді білмейсіңдер. Робот болып кеткенсіңдер бәрін. Телефондарынсыз, электр құрылғыларынсыз мүлдем өмір сүре алмайсыңдар. Осының бәрі табиғатқа қаншалықты зиянын келтіретінін білесіңдер ме? Аян, сен арамыздағы ең ақылды бала едің ғой. Айтшы, сен білетін шығарсың. Жанар, сен енді шектен шығып жатсың. Бірнеше телефоннан табиғи ресурстар сарқылып қалмайды ғой. Біз лагерде 70 шақты бала демалып жатырмыз. Бәрімізде бір-бір телефон, планшет, фен дегенде. Жанар, саған танытпастан не көрінді? Біздің бір фенге жабыстында қалдың ғой. Я, не үшін жиналып тұрмыз, сенің ұрысыңды есту үшін бе? Соны айтам, оның үстіне сен бағаны айқайлағанда телефонымды жерге түсіріп алдым. Қайтасын бағанына рахмет айт. Айтпесе, анамнан ұрыс естер едім. Сенің ұрысыңды тыңдаған келіп тұрған жоқ.
балалар неге ұрысып жатсыңдар? Біз ұрыспайдық апай, керісінше бізге ұрысты. Ал Жанар нешін жылап кетіп қалды? Негізі бәрі бұлай болды. Я, ойланып қарасақ, Жанардың сөзінің жаны бар. Қалай сонда? Бәрін жарты сағаттан соң лекция кабинетіне жиналыңдар. Түсіндіреміз. Балалардың бәрін жинап шық. Жарайды. Не үшін жинап жатыр екен? Кім біледі? Сен ғой бәрін жинап шыққан. Тәрбиешілер не үшін екенін айтты ма? Жоқ, айтпады. Естідіңдер ғой өздерің. Тек тез бәрін жина деді. Қызық. Не айтар екен? Балалар, бүгін электроэнергиясы жайлы сөйлесеміз. Мысалға, 1 миллион тұрғыны бар, елді алайық. Бәрін тоқпен қамтамасыз ету үшін, әр қалада гидроэлектростанциялары салынады. Олар жұмыс жасау үшін миллиондаған тонна жанар жағармайлар қолданылады. Бәрін бақылауда ұстап отыру үшін ол жақта мыңдаған адамдар жұмыс атқарады. Олардың бірі сендердің ата-аналарың, не туыстарың, немесе достарыңның таныстары болуы мүмкін. Иә, мен анам электростанциясында жұмыс істейді. Мәссаған. Ал менің әкем электростанциясында директор. Менің ағам да станцияда күзетші болып жұмыс істейді. Міне көрдіңдер ме? Бәрі сендерді бағып қағудың қамы. Сендерді және қаланы жарықпен қамтамасыз ету үшін олар күні түні тыңбай жұмыс атқарады. Біріншіден бұл үлкен еңбек, ал екіншіден тәулігіне әлем бойынша 700 миллиард құрылғылар іске қосылады. Бұл климатқа, атмосфераға әсер етеді. Соның әсерінен жер жылып, барлық мұздар ериді. Осы жарықтау үшін қаншама су, табиғи газдар, жанармайлар кетіп жатыр. Ойланыңдаршы, бұл қайтарылмайтын шығындар. Ал менің бір досымның атасы электрик болып жұмыс істейді. Ол үнемі бағаналарға шығып, тоқ сымдарды жөндеп жүреді. Көріндер ме балалар, осы сымдардың жұмыс жасауын, әр үйде жарық болуын қамтамасыз ету үшін жылына қаншама адамдар зардап шегеді. Олар алатын жалақының да экономикаға әсері бар. Бәрі бір-бірімен байланысты. Сондықтан телефон мен техниканы сендер ғана қуаттамайсыңдар. Жер бетінде 7 миллиард адам бар. Бәріне түсіндікті ме? Я, ағай апай, түсіндік. Бірақ қалайша бұның бәрін алдын алуға болады? Табиғатқа жандарын ашып, ойлана бастағандарын қуантат әрине. Бірақ бұны бәріміз бірге ойланып шешейік. Жақсы ма? Мен шешімін білетін сияқтымын. 2007 жылы Аустралияда жер сағаты деп аталатын акция басталды. Бұл халықаралық жоба жабай табиғатқа көмектесу мақсатында экологиядағы проблемаларға назар аударту үшін жылда жасалып отырады. Онда мектептер, балабақшалар, жеке тұлғалар ғимараттарындағы жарықты бір сағатқа өшіреді. Бұл бастаманы 60 елден миллиардтаған адам қолдаған. Бұл бастама қаншама жарықты үнемдеуге көмектескен шығар? Иә, балалар, біз де лагерімізде осындай акция бастасақ, қалай қарайсыңдар? Қолдайсыңдар ма? Ендеше, бүгіннен бастап электроқұрылғылардан бас тартамыз. Жоқ, апай. Жоқ. Мен жарықтан бас тартсам, электрлі оятқышымды қалай қуаттаймын? Ол шырылдамаса, мен ұйықтап қаламын ғой. Я, ал мен онда кешкісін теледидардан жануарлар арнасын көре алмай, жаһанда не болып жатқанын білмей қаламын ғой. Сосын атама қалай айтып беремін? Ал шашымызды қалай кептіреміз? Ал анаммен қалай сөйлесем? Мен салмағымды бақылауда ұстап жүрім керек. Ал мұна акцияны қолдасам, мен таразыма тартыла алмаймын ғой. Я! Аян, таңертең ұйықтап қаламын деп қорықсаң, біз бармыз ғой, оятамыз. Сосын егер сен ылғи бір уақытта тұрып жүрсең, адамда биосағат қалыптасады. Ол дегеніміз, сен оятқышсыз-ақ тұра аласың деген сөз. Ал Томирис, сені жануарлар әлемі қызықтыратын болса, бізде неше түрлі энциклопедиялар бар. Ал кітап адамның ой өрісін кеңейтеді.
Алуа, шашыңды далаға шығып, күн көзіне кептірсең болады. Қазір жаз мезгілі. Бұндай құрғылар шашқа зиян. Ал Асан, сен сияқты мен де спортшымын. Тіпті чемпион болғам. Ал біз салмақты қай уақытта өлшейміз? Жарысқа дайындалғанда, не салмақ қуғанда. Сондықтан саған электрлі таразы күнді керек емес. Иә! Бұл жаңа тоқсыз істейтін техникаларды ойлап табудың ең күшті жолы ғой. Балалар, Жанар қайда? Бағана шақырғанында барғысы келмейтінін айтып, бөлмесінде қалып қойған. Оны әбден ренжіткен екенсіңдер ғой. Жанар, кешірші бізді. Я, біз енді барлық техникалық құралдардан бас тарттық. Бәрі сен үшін. Біз енді техникаларды аз қолдануды үйрендік. Және де біз таңертең фенді қоспаймыз. Шашымызды күнге кептіреміз. Телефоннан, плойкадан бас тарттық. Ал мен теледидар мен планшет көруден бас тарттым. Енді жануарлар туралы ақпаратты газеттерден оқимын. Рас па? Рас. Аян да өзінің электрлік оятқышымен басқа тоқпен істейтін техникаларынан бас тартты. Асан да барлық электр энергиясымен істейтін спорттық құралдардан бас тартты. Қыздар, сендерге көп-көп рахмет. Сендер мен түсініпсіңдер ғой? Иә. Бірақ бір мәселе бар. Еркош, маған қыздар барлығын айтып берді. Жанар, білесің ғой, мен сені қатты сыйлаймын, құрметтеймін, жақсы көрем. Бірақ анамды сендерден де қатты жақсы көрем. Акцияларыңа ойланбастана қатысар едім. Бірақ білесің ғой, анашыммен, телефонмен күнде сөйлесіп отыруым керек. Ол маған йогуртымды, суымды, дәрменімді, қашан ішетінімді еске салып отырады. Және уайымдайды. Еркош, егер тығырықтан шығар жолды айтсам, бізге акцияға қосыласың ба? Әрине. Біз сенің анашына хат жазып отырамыз. Менің де жазым келеді. Менің де? Иә, бәріміз жазамыз. Бірақ бір шаруаны тындырып алайық. Қыздар, өз аттарыңа есімдеріңді жазып салып жатырсыңдар ғой, а? Иә, мен өз атымды Амина деп жазып қойдым. Удар! Құрылғыларды сыртқа шығаруға көмектесіп жіберіңдерші. Құлап қалмайтындай етіп, ұқыпты қойдыңдар ғой, а? Иә. Yeah. Ал енді хат жазуға кірсек. Анашым, мен сізді қатты сағынып кеттім. Бүгін гидроэлектростанциялар туралы сабақ өттің. Сіз өте ауыр жұмыс істейді екенсіз ғой. Бірақ осы уақытқа дейін бірде бір рет шаршадым дегеніңізді естімеппін. Бүгін біз адамзат үшін барлық жарықпен жұмыс істейтін құрылғылардан бас тарттық. Жаттықтырушыма айта салыңызшы, алаңдамасын. Мен салмақты бақылауда ұстаудың жолын табамын. Мен хатымды біздің президентімізге жазамын. Менің ғылыми жұмысқа кірісіп жатқанымды білсін.
кейін сол өнертапқыштарым Нобель сыйлығын алған кезде осылай өзіне хат жазғанымды есіне түсіреді. Құрметті президент, келешекте мен елімнің атын әлемге әйгілі еткім келеді. Ол үшін жұмыс істеуді бастап кеттім. Күллі адамзатқа керек таптырмас техника ойлап табамын. Ол тоқсыз істейтін болады. Әзірге неден бастарымды білмеймін, бірақ мен бір шешімін табамын. Уәде беремін. Аналарымыз бүлік-бүлік үйде тұрады ғой. Қалай бірігіп оқиды? Бүлік жазайық. Жарайды. Анашым, мен лагерде өте тәрбиелі қыз болып жүрмін. Ешкімді ренжітпедім, ешкім мені ренжітпедім. Баянмен татумыз. Кеше медбикенің киімін кидік. Бүгін электр станциясының қызметкері боламыз деп шештік. Бірақ олардың қандай киім киетіндерін білмейміз. Анашым, әкешім, қалдарыңыз қалай? Мені сағындыңыздар ма? Енді аз уақытта үйге қайтамын. Көп достар таптым. Жоқ, ауамен ұрсып қалмадық. Тату-таттымыз, тек кейде келіспей қалатынымыз болмаса. Анашым, сізді қалай жақсы көретімді білсеңіз ғой. Бүгін барлық дәрумендерімді іштім, спрейімді септім. Айтпақшы, спрей таусылайын деп тұр. Жаңасын сау жүйере аласыз ба? Менде бәрі жақсы, үлкен жігіт болдым. Тамақ ішкен ыдыстарымды өзін жинаймын. Тіпті төсегімді де анашым. Анашым, мені орманға атамның қасына жіберуге қорыққан едіңіз ғой. Менде бәрі жақсы. Сол кезде әкемнің айтқанын тыңдағаныңызға рахмет. Атамның халі жақсы. Лагерден көп достар таптым. Анашым, бұл сөзді сирек айтамын ғой. Тым құрыса жазып жіберейінші. Мен сізді жақсы көремін. Басы қатты болса, аяғы тәтті болады деген осы шығар. Таңертең қатты ренжіп жыладым. Табиғатқа жаным ашыды. Балаларды түсінбейді деп ойлап едім, қателесіппін. Бәрін мен үшін, табиғат үшін істеп жатыр. Дәурен, балаларды көрдің бе? Бәрі хат жазуға кірісіпті. Иә, айтпақшы, Данагүл апай да балаларға қызып хат жазып отыр екен. Қызық, Данагүл апай кімге хат жазып отыр екен? Ол кісі шетелде оқитын баласына хат жазып отыр екен. Дәурен, мүмкін біз де хат жазармыз? Қойшысын. Анашым, қалдарыңыз қалай? Менде бәрі жақсы. Мен сіздерді қатты сағындым. Әсіресе таңертеңгі пісіріп беретін көжелеріңіздің дәмі әлі есімде. Жақында барам. Жақсы көремін, сыйлаймын, құрметтеймін. Еркош, сен үшіне неше хат салдың? Бесеу. Қыздар, қыздар, таңғасқа тұрыңдар. Батапай, сағат неше болды? 7:30 болды. Мәссаған, ұйқым қанып күшті болып тұрмын.
оның үстіне табиғаттың тамаша дауысын сендер естіңдер ме? Иә. Мен сендерге 100 жылдан бері не айтып жүрмін? Қыздар, тез-тез киініп, таңғы асқа жүріңдер. Балалар, Дәурен ағайлар не алып келген білесіңдер ме? Хат! Иә. Ең бірінші бізге Асанға келген екен. Келесі бізде Алуаға. Сосын Жанарға келген екен. Ал бұл хат Тамириске келген екен. Сосын Аминаға келген екен. Келесі хат бізде Ерке болан. Ерке боланға таға келген екен. Ал бұл хат кімге келді ойлайсыңдар? Тағы да Ерке Боланға? Мынау да Ерке Боланға? Ай, осы соңғысы тағы да Ерке Боланға келген екен. Ерке Болан, саған барлық туыстарыңа хат жіберген сияқты ғой? Жоға. Бәр анамнан ғой, асаған кімнен келді? Маған әлі келмеді. Жақын арада келмейтінінде шығар. Неге олай дейсің? Сағанда хат келді, бірақ өте маңыз тұлғадан. Қазір алып байтам, жақсы ма? Кімнен келді кейін? Я... Балалар, Аянға біздің президентімізден хат келді. Оқып берейін бе? Иә, оқып беріңіз. Балам, Аян Өтепұлы. Хатыңды оқыдым. Жарайсың. Елдің өркендеуіне қосқың келетін үлесің мен құлшынысын қуантады. Мен сенің болашағыңа және Нобель сыйлығын алатыныңа сенімдімін. Жарайсың, Аян?